Пандемиядан бас көтер алмай жатқан еліміздің бизнес қауымдастығы мониторингтік топтың жұмысына күмән келдіріп отыр. Бүгінде елімізде карантин талаптарын бұзған кәсіпкерлік субъектілердің жұмысын тексеретін 1780 мониторингтік топ жұмыс істейді. Олардың басым бөлігі Алматы облысында құрылған. Ең азы Нұр-Сұлтан мен Алматыда 16 және 33 мониторингтік топ жұмыс істейді. Соңғы ай ішінде мониторингтік топтар кәсіпкерлік нысандарына 35 мыңға жуық рейд жүргізген. Күніне 900 рейд жасалады. Соның ішінде заңсыз тексерулерде тіркеліп отыр дейді Атамекен кәсіпкерлер палатасының кеңесшісі Ербол Өстеміров. Енді басты санитарлық дәрігердің қаулысымен 5 пунктпен тексеру жүргізіп жүрген мониторингтік топқа жұмыскерлердің вакцинацияланғанын бақылауды жүктеді. Ел кәсіпкерлері мұндай талап қою заңға қайшы деп даурығып отыр. Еске сала кетейік, мониторингтік топтар бұзушылықтарды тек 5 санитарлық талап бойынша тіркейді. Карантин барысындағы жұмыс тәртібі, тойлар мен еске алу шараларына шектеу қою, әлеуметтік қашықтық, маска режимі, келушілер санының лимитінен аспауы. Енді ведомствоаралық комиссияның шешімімен мониторинг топтарға вакцинациялау бойынша рейд жүргізу құқығы беріліп отыр. 1 қыркүйектен бастап барлық бизнес субъектілерінде екпе салдырғандар тізімінде бақылауда болмақ. Алайда кәсіпкерлер бұл жаңашылдықты қолдамайды. Қоғамдық тамақтану қауымдастығы заңсыздық орын алады деп отыр. Онсыз да мейрамхана, дәмханаларда жұмыскерлерді ұстап тұру қиын. Адам жетпей жатыр, дейді кәсіпкерлер. К этому нам еще дали дополнительные требования, что мы должны брать. Енді тағы қосымша талап қойып отыр. Біз жұмысқа тек екпе жасатқандарды ғана алуымыз керек екен. Вакцинаң жоқ деп жұмысқа алмауға немесе жұмыстан шығаруға құқығымыз жоқ. Санитарлық дәрігердің қаулысы шықты екен деп, мұндай заңбұзушылыққа орын бере алмаймыз. Сондықтан қоғамдық тамақтану қауымдастығының наразылығы дұрыс, заңды деп білемін. Өкінішке орай мониторингтік топ жетекшілері тексерулер барысында жемқорлыққа орын беріп отыр. Кейбір өңірлерде тексеру жүргізбес үшін пара алып отырғандар да бар. Мысалы, Алматы облысында шілдеде мониторингтік топ мүшелері рейд аясында жүйелі түрде пара алғаны және бизнеске көрсеткен қамқорлығы үшін ұсталды. Мониторинг топтардың тарапынан көптеген енді өз қызметтерін асыра пайдалану деректері орын алды. Кейбір кәсіпкерлер осы пара беру деректерді орын алды деп айтты. Енді өздеріңіз білесіздер, осы сыбайлас жемқорлық қарсы қызметі де біршама қызметкерлерді ұстады. Аймақтарда, мысалы Жамбыл облысында, Қызылорда облысында жалпы тіркеу статистикасы төмендеу. Яғни бұл жерде біздің ойымызша мониторинг топтар тіркеусіз жұмыс жасап жатыр. Өз кезегінде Атамекен кәсіпкерлер палатасы мұндай заңбұзушылықтар орын алмас үшін денсаулық сақтау, еңбек және цифрлық даму министрліктері мен бас прокуратурамен бірлесіп, вакцинациялау бойынша рейдтер мен тексеру алгоритмін пысықтап жатыр. Енді мониторинг топтар бизнес нысанға барарда Инфо Қазақстан сайтында міндетті түрде тіркелуі керек. Бүгінде цифрлық шешім бизнеске рейдтің заңдылығын тексеруге, актіде QR-кодты сканерлеуге мүмкіндік береді. Яғни кәсіпкерлер тексеруге келген топ заңды ма жоқ па соны анықтауға болады. Осылайша тексерушілердің де жұмысы бақылауда болмақ. Өстеміровтің айтуынша, егер мониторинг топ 5 бұзушылықтың біреуін анықтаса, онда материалдарды әкімшілік іс қозғау үшін тиісті органға жолдайды. Санитарлық инспектордың нысанды тексеру үшін шұғыл хабарлама жібере алады. Содан кейін инспектор тексеру жүргізеді. Ал мониторинг топтың заңбұзушылықтар үшін кәсіпкерлерге айыппұл салуға құқығы жоқ, дейді ол. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.